Қазақ өлеңінің аспанында ерекше нұрланып, жарқырап өткен Қасым Аманжоловтың ескерткіш мүсіні ақынның өзінің атын иеленген көше бойында қойылды. Ескерткіш ақынның биылғы 100 жылдық мерейтойы қарсаңында арнайы қойылып отыр. Оның ашылу салтанатына қалалық мәслихаттың хатшысы Қайырбек Әбдіров, қала әкімінің орынбасары Бауыржан Шыңғысов, салтанатты іс-шараға арнайы облыс орталығынан келген қонақтар, қала тұрғындары қатысты. Алғашқы болып Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Орталық Қазақстан газетінің бас редакторы Мағауия Сенбай құттықтады. Сырлы әлемнің суретшісі болып өткен Алаштың ақиық ақыны Қасымға құрмет көрсетіп жатқан қала тұрғындары мен басшылығына алғысын жеткізді. Мен екі ғанибет жайланы айтқым келіп тұр. Біз сенбі күні ғана Тураса Қасымның кіндік қаны тамған сол ауылдан келдік. Қасым ауылынан келіп, мен кеше ұшақтан түскенде Қасым ауылына түскендей болдым. Әуежайда Қасым үлкен суретленген екен. Бүгін міне Алла жазып, дәл осы жерде Қасымның мүсіні ашылайын деп жатыр екен. Соған қатысқаныма мен өте ғанибеттеніп тұрмын. Екінші мынау таңдап алған жерлерде әдемі екен. Қасым ағамыз жаңағы тіршілігінде көп тауқымет тартқан, қиянат көрген, 44 жасында ғана өмірден өткен ақын, биыл міне ғасырлық тойы үлкен дүбірлеп өтейін деп жатыр. Мынау ұлы хандардың табаны тиген Ұлытау жерінде Қасымға ескерткіш ашып атқандарыңызға мен өте риза болып тұрмын. Серке Қожамқұлов атына Қазақ саз драма театры дайындаған «Ей тәкаппар дүние маған да бір қарашы» атты қойылымнан көрініс көрсетілді, өлеңдер оқылды. Танымысың сен мені, мен қазақтың баласы. Тағы дерсің тағда, танымассың білмессің, өйткені мен қазақпын, англичанин емеспін. Сонымен қатар іс-шарада Қазақстан Республикасының құрметті журналисті Батырбек Мырзабеков және Қасым Аманжоловтың жиені Мұрат Жақып құттықтады. Қаскеңнің өкінбен, менде бір күн өлеңмін деп, өкінем, ұқсата алмай келемін деп, күніне 100 толғанып мың ойланам, өзімен бір өлмесін өлеңім деп деген жыр жолдарында терең мағынамен бірге бір күдік жатыр. Ол бос күдік емес. Талай жылдан бері Қасым ағаның өлеңдері мен әндері толыққанды айтылмай, жазылмай келді. Қасым ағаның поэзиясын терең зерттеп, айтылатын, жазылатын уақыт әлі алдыда. Осы қаламызда халық үшін көп игі істер жасап жатқан қала әкімі Берік Әбдіғалиұлына шын пейілмен үлкен рахметімізді айтамыз. Сондай-ақ қазақ әдебиет тарихында айтулы орынға ие шығармалар дүниеге әкелген отауызды орақ тілді Қасым ақынның рухына Қазақстан Республикасының журналистер одағының мүшесі ақын Ибрахим Бекмаханов жыр жолдарын арнады. Қайран маңғаз ақыным, тағдырың неткен бұлыңғыр, арғымақ аттай атылдың, кеудеңе симай құлын жыр, заман жел шайқап көліңді, тұнығың жатты лайланып, сен сүйдің туған еліңді, қатерге басың байланып, қан кештің майдан шебінде, қолыңа мұздай қаруат, қолдады сірә, тегінде жар болып баба әруат. Қасым Аманжолов көркем өнерін телегей теңіз деп бекер айтылмайды. Тумасынан ұлтының ұлағатынан нәр алып жаралған ақын, еркіндікке ғашық, бостандыққа құштар, азаттықты аңсаған ақын. Бүгінгі тастан қашылған ақын ескерткіші кейінгі ұрпақты нағыз қазақ мәдениетке тәрбиелері анық. Ескерткішті ашу құрметіне Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мағауия Сенбай мен ақынның жиені Мұрат Жақып ие болды. Ашылу салтанатынан соң жиылған жұрт ақын ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Ақынның өзі сен неткен бақыт дедің келер ұрпақ деп жырлағандай, тәуба бүгінде егемен ел атандық. Қасымның аңсаған арманы орындалды. Оның көз тірісінде жетпеген арманына ұрпағы ел жетті. Көк байрақ желбіретіп, көгінде қыран құсын самғатты. Аман жол Рахымжанның Қасымыма, мен қалған бір атаның жасығымын, біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асылымын.